Атырауда әлеуметтік желі арқылы танысқан ер адамның бопсалауына ұшыраған әйел адам өзіне қол салған. Басылымға бопсалаушының кесірінен өз-өзіне қол жұмсаған әйел адамның әпкесі хабарласқан. Оның айтуынша, ажырасқаннан кейін балаларын өзі тәрбиелеп жүрген сіңілісі друг вокруг әлеуметтік желісінде Түркістан тұрғынымен танысып, хат алмасып жүреді. Марқұмның ойынша, екеуінің арасында сезім оты тұтанған. Өткен жылдың 90 айында ер адам Атырауға келіп, олар бірнеше күнді бірге өткізген. Ол ұйықтап жатқанда әлгі досы оны суретке түсіріп, телефонындағы сақталған барлық нөмерлерді өзіне көшіріп алған. Достары ер адам оны интимдік суретке түсіру үшін тамағына немесе сусынына бір нәрсе қосып жіберген деп күдіктенеді. Өйткені әлгі ел өте қарапайым адам болған және бұлай суретке түсуге оның баталы жетпес еді деп тұжырымдайды. Басылымның жазуынша, содан кейін ер адам суреттерді таратпау үшін қайтыс болған әйелден ақша талап ете бастаған. Әйелдің табысы аз, шамамен 50 мың теңге, ал ол бірден 100 мың немесе 200 мың теңгеден талап етіп отырған, ал марқұм мүмкіндігі жеткенше оны төлеп келген. Ұзақ уақытқа дейін туыстары бұл туралы ештеңе білмеген, тек оларға телефон соға бастаған соң ғана білген. Ол әлгі әйелді нашар адам деп суреттерін жібере бастаған, тіпті түн ішінде мас күйінде және әртүрлі нөмірлерден телефон шалатын болған. Салдарынан бөтен нөмірден қоңырау шалынса, әйел де оның туыстары да қорқа бастап түнде телефондарын өшіріп қоятын болған. Дегенмен мұндай қысымды көтере алмаған марқұм әйел сотқа жүгінеді. Басылымның мәліметінше, сотта бопсалаушы өз кінәсін толығымен мойындап, өкініп кешірім сұраған және енді бұндай әрекеттер қайталанбайды деп уәде берген. Сот Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 194-ші бабы, яғни бопсалау бойынша оны бас бостандығынан 2 жылға шектеуге үкім шығарған. Қалай екенін білмеймін, бірақ ол Атыраудан алдымен Түркістанға, кейін Қызылордаға кетіп қалған. Бір қызығы, әпкеме телефон арқылы хабарласып, әбден мазасын алады. Балағаттап ақша талап етті. Бізге де телефон соғып айтпаған жоқ. Тіпті бір туысымызды да бопсалаған. Мүмкін ол оның жалғыз құрбаны емес шығар. Мүмкін біреу әлі күнге дейін оның әрекеттерінен зардап шегіп жүрген болар. Біз әпкемізге полицияға қайта жүгінуге кеңес бердік. Ол арыз беріп, тергеушісті сотқа жіберді. Бірақ сот оның жазбаша өтініші болмағасын істі қараған жоқ, дейді Айгүл. Марқұмның туыстары ол қайтыс болғаннан кейін тергеушіде неге өтініш жазу керектігін ескертпеген сұраған. Тергеуші өз кезегінде қоңырау шалғанын, бірақ марқұм әйелдің жауап бермегенін айтқан. Тағы да қайталап айтамын, ол бөтен нөмірлерден түскен қоңыраулардан қатты қорқып қалған. Тергеуші оған хабарлама жазып жіберу керек еді. Әпкем азаптаушымен сөйлескен күйде асылып қалған. Оның асылып тұрған күйіне тап болғанымызда телефонның арғы жағындағы дауыс әлі бопсалап айқайлап жатты, дейді Айгүл, көз жасын тия алмай. Басылымның мәліметінше, Атырау облыстық полиция департаментінің баспасөз қызметі аталған факті бойынша қылмыстық кодексінің 105-ші бабы, яғни өзін өзін өлтіруге дейін жеткізу бойынша сотқа дейінгі тергеу басталғанын хабарлайды. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.